Қауіпті індеттің алдын алу бойынша қалалық бас санитар дәрігердің жаңа қаулысы жарияланды. 12 сәуірден бастап адамдар көп жиналатын жиын тойларды өткізуге толығымен тыйым салынбақ. Одан бөлек балалардың ойын сауық орталықтары мен цирктердің жұмысы тоқтатылмақ. Ал театр, концерт залдар мен кинотеатрлардың сыйымдылығы 20%-дан аспау керек. Мешіттерде тарауих намаздары мен жұма намаздарын оқуға болмайды. Сондай-ақ кеңсе қызметкерлерінің 50%-ын қашықтан жұмыс істеуге міндеттемек. Енгізген өзгерістер мына осы шектеу шараларын күшейту бойынша мына адамдардың көп жиналуына байланысты кез келген іс шараларды өткізуге тыйым салынып отыр. Ол әрине алдында да тыйым салынған болатын. Соның ішінде мынау еске алу дейміз, поминкалар. Естеріңізде болса өткенде мына 50 адамға дейін рұқсат берілген болатын. Енді қазір қайтадан осыған тыйым салып отырмыз. Бір аптадан бері Шымкент сары аймақта. Салаға жауаптылар эпидахуалдың күрделене түскенін айтып дабыл қағуда. Жыл басынан бері қауіпті дертті жұқтырғандардың 1800 жағдайы тіркелсе, өткен тәуліктің өзінде 81 адам ковид жұқтырған. Дәл осындай қарқынмен аурудың өсуі байқалса, келесі апта қызыл аймаққа енуіміз әбден мүмкін дейді. Өздеріңіз білесіздер, 1 сәуірден бастап біздің Шымкент қаласы сары аймаққа енгенін, өйткені аурушаңдық көбейіп отыр. Бүгінгі таңға күнделікті аурушаңдық талдау жасағанда бізде кешегі күнге 81 жағдай тіркелді. Ол дегеніміз адамдардың арасында әлде болса санитарлық эпидемиологиялық талаптарды сақтамауының салдарынан той домалақ көбейіп жатыр. Құда жекжат осындай бару жеке бас гигиенасын сақтамауының салдарынан осындай аурушаңдық көбейіп жатыр. Айта өтейік, Шымкентте карантин 12 сәуірден 26 сәуірге дейін ұзартылды. Барлық қала тұрғындары мен қала қонақтарына санитарлық нормаларды қатаң сақтауға шақырамыз. Аяулым Төреханқызы, Володя Соколов, Саят Асанханов, Нарньюс.